Kımbatlı hanımlar ve mırzalar, hoş geldinizdir. Oscar 2022 kino jüldesi negizinden 27-ші Ақпан günü өтуі керек болатын, алайда белгілі бір себептерге байланысты 27-ші наурызға ауыстырылды. 94-ші рет өтіп жатқан Oscar кино жүлдесінде қазіргі таңда көш бастап тұрған фильмдер туралы қазір шолу жасаймыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір менің қолымда Oscar жүлдесінде көш басында тұрған фильмдердің қысқаша тарихы баяндалған қағаз тұр. Ендеше баяндап берейік. Алғаш төбеттің билігі фильмі 20-ші ғасырдағы Монтана штатында мал шаруашылығымен айналысатын екі ағайындының басынан өткен шытырман оқиғаны баяндайды. Екеуінің мінезі бір-біріне қарама-қайшы. Психологиялық драма сол жылдардағы зорлық-зомбылық, жалғыздық, қоғамдағы әлеуметтік теңсіздікті терең түсіндіреді. Роман желісімен түсірілген фильм 5 бөлімнен тұрады. Сюжет желісі баяу, бір қарағанда қарапайым көрінгенмен ондағы ерекшеліктерді байқауға болады. Мысалы, 20-ші ғасырдың басында таулы аймақтағы жарық және де жылқылармен қоса қымбат көліктерді де көрсетеді. Қанық бояулар камераның жиі ауысып, кадрлардың сәтті алынғанын байқауға болады. Төбеттің билігі 60 жастағы режиссер Джейн Кемпионның 12 жылдағы алғашқы толық метражды фильмі. Тіпті ол көрерменге ұнағаны соншалық, өз бағасын алып, Алтын Глобусты жеңіп алды. Келесі бізге болашақта баяндайтын Дюна фильмі. Фантастика 1191 жылғы үш планетаның тарихын көрсетеді. Олар Каладан, Мұхит, Шөлді Арракеш және де Еди Прайм. Сюжет желісі бойынша атақта трейдер үйінің мұрагері қол отбасымен бірге әлемдегі ең қауіпті планета Арракеске барады. Мұнда алып құрттар өмір сүреді. Шытырман оқиғаға негізделген фильмнің басты түйіні сол құбыжықты жеңіп спайс деп аталатын бағалы құнды затты сақтап қалу. 2023 жылы бұл фильмнің екінші бөлімі жарыққа шығады деп күтілуде. Ал келесі Оскардың жеті аталымы бойынша ұсынылған Вестсайд тарихы немесе Батыс жақтағы оқиға мюзиклы. Өткен ғасырдың ортасындағы ән мен биді қайта оятқандай. Фильм сюжеті басты кейіпкер Тони мен Мария арасындағы махаббатты боямасыз көрсетеді. Тіпті нәсілдік қақтығыста көрініс тапқан. Негізінен Вестсайд тарихы алғаш 1961 жылы жарыққа шықты. Сол кезде-ақ Оскар жүлдесінің 10 номинациясына ілігіп, оның 10-ын да жеңіп алды. Биыл бұл тарих тағы да қайталануы әбден мүмкін, қымбатты көрермен. Белфаст автобиографиялық драмасы 9 жастағы Бадидің бастан өткен шытырман оқиғасын баяндайды. Сюжет желісі солтүстік Ирландиядағы азаматтық соғыс уақытын көрсетеді. Туындыны көрген болсаңыз, сіз нені қалайсыз деген сөзді бір емес көбірет естуге болады. Ерте есейген Бадидің жалғыз қалауы отбасын сақтап қалу. Психологиялық фильм адам арасындағы жылулық пен махаббатты үндейді. Міне, қымбатты көрермен, бұл Оскар жүлдесіне іліккен фильмдердің ең озық үлгілері. Алдағы уақытта 27-ші наурызда кімнің үздігі екенін бірге анықтайтын боламыз.